Қайырлы кеш, еліміздің басты ақпараты арнасында жаңалықтар. Студияда Бақыт Топтаева, Сурда аудармада Самал Нұрымова. Алдымен аңдатпа. Жоғалған тракторшының мәйіті табылды. Далон ауылының тұрғынын мамандар 4 күн бойы іздеген еді. Ағайының барлығы осындайда білінер. Ел жұрт Абай облысына жаппай көмек жөнелтіп жатыр. Жағдайын қалай ағайын? Ресейдегі қазақтар кейінгі 30 жылда алғаш рет ауқымды бас қосу өткізді. Абай облысында 9 маусымнан бері хабар ошарсыз кеткен тракторшының мәйіті табылды. Полицейлер иттің көмегімен Бесқарағай ауданы Далон ауылының тұрғыны Сергей Архиповтың денесін өрт сөндіру орнынан 50 шақырым жерден тапқан. Мәйітте зорлық-зомбылық белгілері анықталмаған, өзге деректерді анықтау үшін сот медициналық сараптама тағайындалды. Абай облысындағы алапат өртті сөндіру 3 бағытта жалғасып жатыр. Құтқарушылардың қызыл жалмен арпалысып жатқанына 6 күн өтті. Екпінді жел тілсіз жауды сөндіруге мүмкіндік берер емес. Осыған орай өрт сөндірушілердің қатары 300-ге тарта адаммен толықты қазір. 1800-ден астам адам, 350-ге жуық техника мен 15 тікұшақ жұмылдырылған. Біз қазір Каштаг ауылының кіреберісінде тұрмыз. Өздеріңізде көріп тұрғандай өртеніп жатыр. Бұл жерде пост қойылған, ары қарай адамдарды жібермей жатыр. Айта кетейік, Каштаг ауылының ар жағында Половинка, Талица ауылдары ар жағында орналасқан. Кеше әлеуметтік желілерде Семейге өрт жақындады деген әңгіме шыққан, бірақ бұл жер Семейден 20-30 шақырымдай жерде. Семейге осы жердегі өртенген орманның түтіні көрініп тұрғанын айта кетсек болады. Бірнеше күннен бері өршіген өрттің қақ ортасында жүрген жігіттер қызыл жалынды сөндіруге екпінді жел кедергі келтіріп тұрғанын айтады. Жел түнде тыншиды, бізге сол уақытта жұмыс істеген қолайлы дейді олар. Түнде қызарып, енді көрініп тұрады да, түнде ұстау ұстаймыз, содан кейін күндіз уже қайтадан жел көтеріп алады. Қарағайдың ең қиыны негізі осы верховой дейді ғой, потому что себебі ол желдің любой бағытымен өзгеріп отырады да. Лақтырған кезде білмейсің қай жақтан түсетін. Өрт сөндірушілерге бұрын осы салада еңбек еткен азаматтар да көмекке жетті. Кеше Астанадан 12 адам 3 техникамен жігіттерге жәрдемдесуге келді. 3 техниканы бөліп осы жаққа келдік. Кеше сағат кешке 5-те келдік осы жерге. Сонымен сразу боевой участокқа жіберді бізді. Желге байланысты күшейіп жатыр қазір өрт. Сонымен жаңа түнде сағат 4-тен таңғы 10-ға дейін жұмыс істедік. Жаңа жігіттер демалтырайық дегенбіз, қайтадан күшейіп жатқасын, қайтадан жігіттерді көтеріп, қайтадан позицияларға келдік. Волонтерлар да тыным таппай жұмыс істеп жатыр. Өрт басында жүрген азаматтарға қызмет көрсететін штаб Айзерке ауылдық округінде орналасқан. Біз апарамыз ғой пожарныйға, тура сол жерге апарып жүрміз. Күнде 3-4 рет апарамыз тамақты. Сол тамақ мында дайындалады. Мында ылғи осы штабта ылғи ғана волонтерлар. Осы жерде былай ауысып тұрады. Мысалы, бүгін түнде мында 10 адам істеді. Түні бойы. Мында солдаттар тамақ ішті, ұстағы үште тұрып, тамағын ішіп кетті. Өрт сөндірушілерге ас ауқат киім кешек жеткізіп жүрген жігіттердің бірі Есіпбол Дәріппай. Шахтада жұмыс істейтін ол еңбек демалысында болса да, осында келуді жөн санапты. Үшінші күн болды бұл, үшінші күнге кетті жұмыс істеп жүрген. Біз чисто анау таңертең келеміз, развозка тамақтар тасаймыз, Каштанке, Талинке жаққа. Мында определенный машиналарды ғана өткізеді қазір. Анау мынау машиналарды өткізбей жатыр, өйткені ана жақ горячий точка болғаннан кейін. Бүгін жайқалған жасыл орманы қап-қара күлге айналған Азерке ауылының тұрғындары құрбандық шалып, тасаттық рәсімін өткізді. Тәңірден жаңбыр тіледі. Арасында жаңбыр жаумаса, алапат өрттің сөнетін түрі көрінбейді. Абай облысынан Азамат Қасым Бергі Жобалайұлы, Хабар 24. Абай облысындағы орман өртін сөндіру жұмыстары жайында жедел ақпаратты облыс әкімі Нұрлан Ұранхаев баяндады. Оның айтуынша тікұшақтар өрт аумағын аэровизуалды тексеруді жалғастыруда. Өрт басталғалы әуеден 4000 тоннадан астам су шашылған. Табиғи апат орнында төтенше жағдайлар министрінің байланыс торабы мен жылжымалы басқару пункті жұмыс істеп тұр. Аймақ басшысы өрт сөндіру жұмыстары күн-түн демей жүргізіліп жатқанын айтады.
сегодня мы работаем в двух направлениях. Это бүгін біз екі бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Бірі Жирновка шүлбі, екіншісі Қаштақ ауылының аумағында. Онда жеке құрамның 200 құтқарушысы, 30 техника және 3 тікұшақ жұмылдырылған. Ал Жирновка шүлбіде 300 өрт сөндіруші, 40 техника және 9 тікұшақ жұмыс істеп жатыр. Соңғы күндері өрт аумағы азайғанын атап өту керек. Өрт сөндіру жұмыстары ұдайы бақылауда. Абай облысында орман өртіне қарсы күрес жалғасып жатыр. Бұл адамдарға да жануарларға да ауыр тиіп тұр. Қазір бізбен тікелей эфирге сол өрт болған аумақта жүрген тілшіміз Эльмира Ахметова шығады. Жағдайды өз аузынан естейік. Эльмира, сіз эфирдесіз. Рахмет. Енді бізде сүйіншілейтіндей жаңалық болмай тұр. Өрт әлі ауыздықталған жоқ, оқшауланған жоқ. Біз қазір мінекей штаб ішіне келдік. Дәл осы жерде өртке қарсы жұмыстардың барлығы да үйлестіріліп жатыр. Төтенше жағдайлар министрлігі, жергілікті атқару органдары барлығы осы жерде. Енді өрт өршіп тұрған аймақтар бар. Жаңа жоғарыда да айтып кетті. Ол Қаштак және Жирновка орманшылықтарының маңы. Елді мекендерге қауіп жоқ деп облыс әкімінің орынбасары жаңа ғана келіп айтып кетті, хабарлап. Дегенмен де осы Жирновка орманшылығының маңында бар болғаны өрт ошағынан 10-ақ шақырым жерде елді мекен тұр. Енді бұл алапат өрт, жойқын өрт адамдарға ғана емес, жануарларға да өте ауыр тиіп тұр. Тұрғындар эвакуацияланып жатыр, ал орманның ішіндегі аң-құс шарасыз қайда барарын білмейді. Сондықтан болар, қазіргі күні маңайдағы елді мекендерді, ауылдарды жағалап жүр екен. Енді осы жайында біз жануарлар дүниесі инспекторын әңгімеге тартпақшымыз. Қазір айтары бар екен. Шыңғыс мырза, айтсаңыз, мына енді біздің Семей орман резерваты флора-фаунаға бай, жануарға бай. Қалай болып жатыр қазір, не болып жатыр, жануарлар қандай ауылдарға кіріп жатыр? Қазіргі кезде жануарлар, мына өзіңіз көріп отырсыз, ортақ өрттен қашып, қазір мына Жерменка, Бородулиха, Нарадағы Боровлянка деген ауылдар мекендерінің ішіне кіріп кетіп отыр. Мен аудан тұрғындарына айтқым келіп тұрғаны, егер есік алдарыңызға келіп тұрса жануар, значит, көмек сұрап тұр олар. Оны қораға қамамай, атпай, су беріп, өз жануарларыңыздай көріп, мына өрт сөнгенсін, ол жануарлар өздерін мекендерін табады. Өздері ауып, өздері кетеді. Бұл да қазіргі булан, касуля, еліктер, ана маралдар, бұларды қазақтың бір байлығы деп есептеймін. Дұрыс айтасыз. Осына адамгершілікпен дұрыс қарасаңыздар, қазіргі қиын кезде олардың мекендерінен ауып келгендеріне түсініксізбен адамгершілікпен қарасаңыздар деп, соны әдейі сіздерді іздеп келіп айтып отырмын. Бұл да енді керек дүние, өте обал енді жануарларға, аң-құстарға. Өртеніп жатқандары бар ма? Енді үш күн бұрын телевизордан да көрсетті, бір булан, 10 шақты касуля тиіп жатқаны. Енді мына өрт сөнген соң енді көре жатармыз арқыра енді қанша екен ішінде. Рейд жұмыстарын жасап жүрсіздер ғой, сіздер? Ой, біз уже ауылды мына осы өрттің жан жағын уже ауылды уже өрттеп қалай айтса, аралап, ауыл ауылға кіріп, әкіммен бірлесіп, насихаттап, жануарларға тиіспесін деп, түсіністікпен қарасын деп шапқылап жүрміз. Жақсы, рахмет. Студия сұрақтарыңыз болса? Эльмира, енді орманға да, адамға да, жануарға да обал болып тұр. Айта кеттіңіз, қазіргі ахуалы, жалпы өрт ошағының аумағы кеңген жоқ па? Жаңа ошақтардың пайда болу қаупі бар мекен? Енді әйтеуір ең қуаныштысы, өрт аумағы кеңеген жоқ. Сол бастапқыда 60 мың гектар болды ғой, одан кейін 43 мың гектар болды, сол қалыпта тұр. Ал өрт ошақтарын анықтауға беспилотниктар, дрондар қолданылып жатыр. Ең қиыны енді осы екпінді жел ғой, екпінді жел отты үрлеп, үдетіп бара жатыр. Қазіргі күні 1900 адам, 390 техника жұмылдырылып отыр өртті сөндіруге, яғни адам саны да, техника саны да барған сайын артып келе жатыр. Тағы бір айтар ақпаратым, жаңа ғана түскен ақпарат, шүлбі су электр станциясына өрттен қауіп бар деп ел дүрлікті, алайда ол жақ штаттық режимде жұмыс жасап жатыр екен. Бұл туралы сол жердің баспасөз хатшысы ресми мәлімдеме жасап таратты. Сонымен қатар, мына енді жаңа Сергей Архипов деген орманшының жоғалып кеткені жайлы айттық қой, ол кісінің денесі табылды.
енді соңғы мәліметтер бойынша сараптама жұмыстары жүргізіліп жатыр, бірақ та жаңағы күйген, жаңағы отқа күйген белгілер байқалмаған екен. Әзірге енді қолда бар ақпараттарым осы болып тұр, Бақыт. Рахмет, Эльмира, бізден бірге байланыста болған Эльмира Ахметова. Біз жалғастырамыз. Абай облысындағы өртке байланысты төтенше жағдайлар министрлігі бұрынғы басшылығының әрекеттерін бас прокуратура тексереді. Бұл туралы ішкі істер министрі айтты. Марат Ахметжанов экс-министр Юрий Линге қатысты тексеріс болатынын да жеткізді. Сондай-ақ ол қазіргі оқыс оқиға қатысты бірнеше нұсқа бойынша тергеу жүргізіліп жатқанын жеткізді. Олардың негізгілері немқұрайлылық, қасақана өртеу және найзағай салдары болуы мүмкін. Тергеудің заңмен белгіленген мерзімі бар. Ол бірден екі айға беріледі. Оның барысында барлық жедел тергеу іс-шаралары жүргізіледі. Әділетті тергеу үшін арнайы прокурорлардың басшылығымен жедел топ құрылды. Біздің қызметкерлер осы топқа кіреді. Президент бас прокурорға тапсырды. Соның аясында тиісті тексеріс жүргізіледі. Абай облысындағы алапат өрт волонтерлік қозғалыстың маңыздылығын көрсетті. Өйткені еріктілер тез арада көмекке келіп жұдырықтай жұмыла білді. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, тілсіз жау салдарымен күресті. Зардап шеккендерге қысқа уақыт ішінде азық-түлік және керек жарақ заттарды жеткізді. Бұл туралы азаматтық қоғам істер жөніндегі комитет төрағасы Мадияр Қожахмет айтты. Осыған байланысты келесі аптада волонтерлердің игі ісін ұлықтайтын халықаралық форум өтпек. Ауқымды шараға дайындық жұмыстары қазірден пысықталып жатыр. 20-21 маусымда Астана қаласының халықаралық волонтер форумы өткізілгелі жатыр. Форумның негізгі мақсаты бұл осы Қазақстандағы және халықаралық деңгейдегі волонтерлік қозғалысының әрі қарай даму мәселелерін талқылау және ол бойынша өзінің ұсыныстарын беру. Форумға 34 елден астам волонтерлер қатысайын деп жатыр. 34 елдің волонтер. Сонымен Қазақстанның әрбір өңірінен келеді. Жалпы 400-ге жуық қонақтарды күтіп отырмын осы волонтерлік форумда. Ал Ақтөбе облысында 8 орман шаруашылығы тексеріліп жатыр. Олардың өртке қарсы мүмкіндіктері қандай? Басты осы мәселе қаралды. Әсіресе қажетті жанар-жағармай қоры техникаларға мән беріледі. Мамандардың айтуынша өрт сөндіру көліктері, мотопомпа және өзге де құрал саймандар жеткілікті, бірақ бір қатары ескірген. Жалпы биыл аймақта 4 орман өрті тіркелді. Тілсіз жаудың алдын алу үшін мамандар үгіт-насихат жұмыстарын күшейтпек. Сонымен бірге төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері техника паркін жаңартуды қолға алмақ. Нұсқамалар, жиындар өткізіліп жатыр, орман шаруашылықтың басшылары мен техникалар бар. Осы жылы бізде 508 бірлік өрт техникамыз жоспарда тұр. Және осы жылы 6 бірлік тіркеме сатып алуды көздеп отырмыз. Және өртке қарсы сумен жабдықталмаған жоқ Ақтөбе облысының елді мекендерінде сумен қамтамасыз етуге жоспарлап отырмыз. Шымкент қаласындағы ғимараттар сейсмикалық тексерістен өтті. Инженерлер қаладағы ірі панельді тұрғын үйлерді сынап көрді. Тұран шағын ауданда салынып жатқан көп қабатты мына үй бүгін 7 балдық жер сілкінісіне шыдады. Сынақ кезінде ғимарат ішінде біздің түсіру тобымызда болды. Қырғызстан мен Өзбекстаннан арнайы шақыртылған мамандар жағдайды сырттан бақылады. Шынайылық үшін пәтерлердің біріне үй жиһаздары мен тұрмыстық техникалар қойылған. Алғашқы дүмпу кезінде ыдыс-аяқ сынып, ескі тоңазытқыштың есігі түсіп қалған. Дегенмен ғимарат бүтін, қабырғаларында жарық жоқ. Инженерлер бұған дейін қаладағы өзге де ғимараттарды сынақты өткізіп көрген. Соның ішінде 458 көп қабаты тұрғын үй сейсмикалық талапқа сай емес деген қорытынды шығарған. Енді проекттық сметалық жоба бойынша 7 балдық аймақ Шымкент қаласы сол 7 балға сынақ өткізілді. Біз мына сынақ өтіп біткеннен кейін 2-3 ай уақыт кетеді. Мына бүкіл жасалынған мына ғимараттың ішінде 100-ден аса датчиктер орналасқан. Сол компьютерге қосылған, сол датчиктердің данныйларын бәрін алып, біз сосын қорытынды береміз. Біз Бішкектен атайын ұшыл 9 қабатты үйді вибросынақтан өткізуге келдік. Біз абдан казнисаның осындай испытанияларды өткергендігіне біз абдан қуаныштабыз. Себебі натурный испытания бұл көп жұмысты талап қылады.
Павлодар облысындағы Ертіс-Успенка су арнасы келер жылы қолданысқа берледі. Стратегиялық нысанды қалыпқа келтіру жұмыстары аяқталуға жақын, бірақ толық іске қосу үшін электр станциясы мен электр тарату желісі қажет. Ұзындығы 13 шақырымға созылатын арнаның құрылысы өткен ғасырдың 80-ші жылдары басталып кейін тоқтап қалған. Болашақта нысан 40-қа жоқ шаруа қожалығын сумен қамтиды. Бұл Павлодар ауданында суармалы егін шаруашылығын дамытуға септігін тигізеді. С учетом того, что будет еще наладка, значит, мы выходим. Суару жүйесін келер жылдың көктемінде іске қосамыз. Ал қазір жер пайдаланушыларымен келіссөздер жүріп жатыр. Олардың бәрі су арнасының бойында орналасқан. Біздің мақсат тұрақты тұтынушыларды табу. Астанадағы 3-ші жылу электр орталығы жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Алғашқы 2 қазандық биыл қазан айында іске қосылады. Бұл туралы Аманат партиясы жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі республикалық кеңес жиында айтылды. Бүгін депутаттармен бірқатар құзырлы орган өкілдері нысан құрылысына партиялық бақылау жүргізді. Айта кету керек, бұл нысанның құрылыс жұмыстарының басталғанына 10 жылдан асты. Осы уақыт аралығында материалдардың құны өсіп, нысанның пайдалануға беру мерзімі бірнеше мәрте шегерілді. Қоғамдық кеңес Астана биыл жолдан таршылық көреме деп алаңдаулы. Бүгінде онда 2 ауысымда 17 қосалқы мердігерлік ұйымдардан 600-ден астам адам жұмыс істейді. Әзірге су жылыту қазандықтарын қыздырғыштар мен желілік су құбырларын монтаждау жұмысы аяқталған. Қоғамдық бақылау жөніндегі заңына сәйкес, мына жерде 3-ші тесттің жұмысын келіп тексеріп жүрміз. Бұл жердегі мәселе өте көп, өйткені бұл құрылыстың басталғанына 2010 жылы басталған, әлі аяқталған жоқ. Мердігер компания дайындық 90%-ға сәйкес деп тұр. Қазан айында тағы да кеп, тағы да тексеріп кетеміз. Бірақ қазірдің өзіне қарайтын болсақ, менің жеке ойым бұл дайындық 90%-ға сәйкес емес сияқты. Ал Орал жылу электр орталығында өндірілетін электр қуаты енді жылына 300 миллион киловатт сағаттан 420 миллион киловатт сағатқа жетпек. Осындағы агрегаттарды салқындату үшін жайықтан тікелей алынатын су мөлшері 10 миллион текше метрден 6 миллион текше метрге дейін азаяды. Мұндай жетістік айналма су қондырғысын орнату арқылы іске асқан. Бүгін іске қосылған құны 3 миллиард теңге тұратын жаңа қондырғы турбиналық агрегаттардың қысы жазы қалыпты қызметін қамтамасыз етеді. Әрі экологиялық жағынан тиімді. Пайдаланылған су бұрынғыдай өзенге кері құйылмайды. Сонымен қатар биыл бірінші агрегат толық жаңарады. Үшінші агрегатты жаңғыртудың сметалық құжаттары жасалады. Мына жылу электр орталығының өзінің ғимаратына келетін болсақ, осы бағытта да 11 нысанды күрделі жөндеу және қайта жаңғырту бойынша қазір уақытта жобалау сметалық құжаттама жасақталып жатыр. Одан басқа бізде жылу желілері бар. Оның деген 250 километрі қазір уақытта Орал қаласында. Жылу желілеріне келетін болсақ, бізде Қазақстан бойынша жылу желілеріміз сарыаймаққа жатады. Тозығы 58% жатады. Бірақ та бұған қарамастан қазір уақытта біз 5-6 километрге жобалау сметалық құжаттамалар жасақтап жатырмыз. Өзге де ақпарат. Халықаралық еңбек ұйымы Қазақстанның бастамаларын қолдайды. Әсіресе 1-ші шілдеден бастап біздің елде күшіне енетін отбасының цифрлық картасы жобасы көптің көңілінен шыққан. Женевада өтіп жатқан ұйымның 11-ші сессиясына Қазақстан делегациясы қатысып жатыр. Жиында жаңа стандарттар бекітіліп, қарар қабылданады. Қазақстанның халықаралық еңбек ұйымына мүше болғанына биыл 30 жыл. Осы уақыт ішінде елімізде Біріккен ұлттар ұйымының тұрақты даму мақсаттарына қол жеткізу, әлеуметтік еңбек саясатын халықаралық бірлестік стандарттарымен үйлестіру және әлеуметтік әріптестікті нығайту бойынша көп еңбек атқарылды. Ұйымның 11-ші сессиясында делегациямызды бастап барған еңбек және халықты әлеуметтік қорғау бірінші вице-министрі осы туралы баяндады. За прошедший год Республика Казахстан. Кейінгі бір жылда Қазақстанда заңға бірқатар өзгерістер енгізілді. Олар мәселен ұжымдық еңбек дауларын реттеуге бағытталған. Посткеңестік кеңістікте алғаш рет біздің елімізде әлеуметтік кодекс ретінде жаңа кодификацияланған актілер қабылданды. Бірінші вице-министр саладағы жаңалықтармен де бөлісті. Бірінші шілдеден бастап елімізде отбасының цифрлық картасы атты жоба іске қосылады. Ол 9 миллион отбасының әл ауқаты деңгейін анықтауға мүмкіндік береді. Жоба аясында жұмысынан айырылып, не еңбекке жарамсыз болып қалған жағдайда оларға әлеуметтік қолдау көрсетіледі.
Один из социальных рисков, который может быть, это потеря кормильцам. Отбасы мүшелері асыраушысынан айрылып қалуы мүмкін. Осындай жағдайда мемлекет тарапынан төлемдер жасалады. Бұл бюджеттен бөлінетін ақша. Оның үстіне әлеуметтік сақтандыру қорда жәрдемдеседі. Қазақстан өнеркәсіптік мемлекет. Сіздерде ірі зауыттар бар, мұнай өңделеді. Сол себепті сіздерде еңбек қауіпсіздігі, әлеуметтік қорғау, кәсіподақтардың жұмысы өзекті мәселелердің қатарына жатады. Біз халықаралық нормалар мен конвенцияларды бекітеміз, оларға Қазақстан да қосылып отыр. Қазақстан халықаралық еңбек ұйымының 25 конвенциясын бекіткен, соның ішінде бірлестіктер еркіндігінің құқы туралы құжатта бар. Ол жұмыс беруші мен қызметкерге өз құқықтарын республикалық, сондай-ақ жергілікті деңгейде іске асыруға мүмкіндік береді. Әлеуметтік әріптестік заң жобасында, сол заң жобасы аясында соның диагностикасын, анализін жасауға әріптестерімізбен Қазақстанда жаңа халықаралық еңбек ұйымымен бірге сол жұмысты бастап кеттік. Жұмысшы мен жұмыс берушілер арасындағы талдауларды халықаралық стандартқа енгізу, сол жобалардың халықаралық деңгейге жеткізу жобасында біз жұмыс берушілер жаңағы бизнестің атынан біз өз ойымызды жеткізіп отырмыз. Сессия барысында халықаралық еңбек ұйымының өкілдері өз ұсыныстары мен стандарттарын іске асыру бойынша техникалық қолдау көрсетуге әзір екендерін жеткізді. Жұлдыз Атагелдиева, Жанат Эрнс, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Швейцария, Женева. Мәскеуде Ресей қазақтары бас қосты. Жиынды отандастар қоры ұйымдастырған. Ауқымы мен мазмұны жағына мұндай жиын соңғы 30 жылда өтпеген екен. Бұл әсіресе шеттегі қазақ жастарына пайдасы мол кездесу болды, дейді ағайын. Алтайдан Астраханьға дейінгі қандастарды біріктірген жиын Қазақстан павильонында өтті. Мұндай ауқымды бас қосу соңғы рет Ресейде 30 жыл бұрын өткен екен. Жиында негізгі талқыланған мәселе, әрине, бұл Ресейдегі қазақ ұйымдары мен белсенділерінің арасындағы өзара ынтымақтастық мәселесі, өздерінің жасаватқан жобалар жөнінде тәжірибе бөлісу, сонымен қатар отандастар қорымен, бірақ жалпы алғанда Қазақстанмен өзара байланысты, мәдени-гуманитарлық байланысты дамыту бойынша ұсыныстар енгізілді. Ресей қазақтарын қатты толғандыратын мәселе бар. Ол жастарға ана тілін үйрету. Қазақтар көп тұратын ресейлік өңірлерде тіл курстары бар. Дегенмен мұғалімдерді дайындау, оқулықтармен қамтамасыз ету сияқты шешілмеген түйткілдер көп. Тілге деген қызығушылық соңғы жылы өте маңызды орын алып тұр. Соған орай енді соңғы 5 жылдың арасында халықаралық қазақ тілі қоғамы Ресей өңірлерінде дөңгелек үстелдер тілге арналған және мәдениетімізді насихаттап жүрген көптеген жобаларды өткізіп, енді генетикалық жаттарын оятып жатырмыз деген сөз. Отандастар қоры ұйымдастырған жазғы лагерге Ресейден 70-ге жуық бала қатысып, осы елдегі 12 қазақ мәдени орталығына қоржын жобасы аясында ұлттық киімдер мен музыкалық аспаптар тарту етілген. Жиынға қатысушылардың барлығы өз ойларын ортаға салып, еркін пікір алмасуға мүмкіндік алды. Бас қосуда отандастар қорының қызмет ауқымын кеңейтіп, қандастарды қолдауға бағытталған жобаларын көбейту, шетелдегі қазақ жастарына арналған білім грантын арттырып, талапты жеңілдету сияқты түйткілдер талқыланды. Алдағы уақытта жазғы лагерге баратын балалардың санын еселеп, тарихи отан Қазақстанға экскурсия ұйымдастыру жолдары назарға алынды. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден, Хабар 24. Спорт әлемінен Аскем Хабар. Талдықорғанда спорттық гимнастикадан жасөспірімдер арасындағы ел біріншілігі басталды. Бұл жарыстың ел бойынша тұңғыш рет ұйымдастырылып отырғанын айта кету керек. Оған Астана, Алматы, Шымкент қалалары мен Абай, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Павлодар, Қостанай, Жетісу облысынан 150 жас спортшы қатысып жатыр. Ел чемпионатына баруға мүмкіндік алған өрендеріміз гимнастикалық бөрене, белтемір, керме, параллельді қостырық және еркін жаттығулар бағдарламасы бойынша өнер көрсетеді. Жасөспірімдер арасындағы алғашқы ел чемпионаты өте маңызды жарыс болып есептеледі. Мақсат – жастар мен ұлттық құрамадағы ересек спортшыларымыздың орын басатын лайықты ізбасар дайындау, дейді шараны ұйымдастырушылар. Әлем чемпионат әлі өткен жоқ. Мен біздің Қазақстан биыл бірінші рет осы юниордардың арасында осы жарысты өткізіп отыр. Не үшін? Бұл резерв ретінде қарау, резерв ретінде жаңағы іріктеу жасау. Ертең ана жастарға кім келеді олардың орнына? Үлкен ересектердің жаңағы арасында кім келеді дегендей іріктеу ретінде өтіп жатыр.
Қарағандыда Азия чемпионы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері Бектас Әбубәкіровті және Қазақстан чемпионы КСРО спорт шебері Елеусіз Қыдыралинді еске алуға арналған бокстан бірінші республикалық турнир басталды. Жарысқа елдің 6 өңірінен 15 команда келген, 280 спортшы 33 салмақ дәрежесі бойынша сынға түседі. Олардың бәрі 10-15 жас арасындағы сайқандар. Ақтықсын 15-ші маусым күні өтеді. Марқұм Бектас пен Елеусіз 54 келі және 63 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен. Сол салмақта бірінші орын алған жеңімпаздарға әулеті ақшалай жүлде тағайындап отыр. 2008-2009 жылғы балалар жақсы өнер көрсетіп жатыр. Осы жерде жақсы өнерген көрсеткен балалар ұлттық құрама командасының бас бапкері іріктеп алады осы жарысты. Ақшалай сыйлықты келеді. 2008-2009 жылғы балаларға бірінші орынға чемпионский белдік береміз. Әзірге айтарымыз осы. Келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар.